Қайырлы күн, балалар. Бүгін сендерден бөлшек шығаратын боламыз. Бөлшектен бөлшек бізде не? Дроп, иә? Сол бөлшек шығарған кезімізде кішкене қиналып жатырмыз. Осыны жақсылап қазір дәптерге жазып аламыз. Оған дейін екі рет, үш рет көреміз. Сол кезде барлығы түсінікті болатын болады. Мына жерде істедік біз амалдар жазып алдық. Бірінші амал, екінші амал, үшінші амал және төрт. И бірінші амалдан бастадық. Екі бүтін азайтамыз, бір бүтін 11-ден 9. Екі бүтіннің орнына бір бүтін 11-ден 11 деп жаздық. Өйткені мына 11-ден 11 деген нәрсе ол бір бүтінді береді. Мына бір бүтінмен ол деген 2 деген сөз. 2 деген санның орнына жаздық. Иә? Бірден бірді азайтамыз, 0 жазбауға болады. 11-ді қайталап жазамын. 11-ді азайтамын, 9, 2. Бірінші амалды бітірдік. Енді екінші амал. Біз жаңа ғана айттық, екінші амал мен үшінші амалды не дейміз? Одновременно сразу шығарамыз. Иә? Бірден шығарамыз. 2 мен 3-ті бірден шығарамыз. 3 бүтін 7-ден 1 көбейту керек. 11-ден 2. Мына 11-ден 2 шыққан жауап қой. Осы ненің шыққан жауабы? Мына жердің шыққан жауабы. Осының орнына, мына скобканың орнына, жақшаның орнына апарып, осы санды апалестеміз қоямыз. Бөлу 21-ден 8. Енді қанда балалар, бөлі болған кезде, көбейті болған кезде, бізге не керек? Брос бөлшек, неправильная дроп. Брос бөлшек, неправильная дроп, непр дроп. Қашан? Көбейткенде, бөлгенде не керек? Неправильный дроп керек, брос бөлшек керек. Ал кеттік, 3-ті 7-ге көбейтем 21. 1-ді қоссам 22, асында 7, көбейту 11-ден 2. Мына бөлуді неге айналдырамыз? Көбейтуге айналдырамыз. Ал бұны не істейміз? Қайта жасаймыз, верхна гамме орнына ауыстырамыз, иә? 21 үстінде, 8 астында тең. 11 мен 22 қысқарса 1, мына жерде 2. 7-ге қысқарса мына жерде 3. 2 мен 2, 4, мына 8-ден қысқарады, 2, 3 үстінде, 2 астында. Бұл деген сөз 1 бүтін 2-ден 1, бұл деген сөз 1 бүтін 10-нан 5. Бөлшекті қазір 3 түрде жаздық. Брос бөлшек түрінде, аралас бөлшек түрінде, и ондық бөлшек түрінде. Ответ в наши 3 вида, правильно? Неправильный вид. Смешанный вид и десятичный. Правильно? Молодцы. Сонда мынаң жауабы не екен? 1/5. Бізде сол тест жасаған кезімізде осы 3 варианттың біреуінде болады жауап. Мұқият қайталап көреміз, дәптерімізге жазып аламыз. Ал біз келесі есепке көшеміз. Так, бұл жерде де не істейміз? Амалдар жазып аламыз. Бірінші амал жақша. Одан кейін бөлумен көбейтуді не істейміз? Бірден бір уақыттың өзінде жасаймыз. Сосын не істейміз? Сосын қосамыз. Кеттік. Бірінші амал 2 бүтін 15 мынау 7 минус 5 12. Ал енді бөлшектерді қосқанда азайтқанда не керек? Ортақ бөлім. Ортақ бөлім деген сөз орысшасы общий знаменатель. Знаменатель ол астында тұрған сан. Астында тұрған сандар олар бірдей болу керек. Қашан? Бөлшектерді қосқанда, азайтқанда. Қосқан кезімізде, азайтқан кезімізде астындағы тұрған сан бірдей болу шарт.
Ал 15, мынау 12. Қалай тез ортақ бөлім тапсақ болады? 15-ті 2 көбейтейін мысал үшін 30, 30 12-ке бөлінбейді. 3-ке көбейтсем 15-ті 45, 45 12-ке бөлінбейді. 4-ке көбейтсем 60, 60 12-ге бөлінеді. 5 болды. Тағы қандай вариант бар тағы бұдың? Тағы мынандай варианты бар, иә? 15 деген не? 15 деген 3 көбейту 5. 12 деген не? 3 көбейту 4. 2-де 3 тұр ғой. 3-ті жоямыз, керек емес. Мына 4-ті қарама-қарсы мынаған береміз. Мына 5-ті мынаған береміз. Түсіндіре алдым ба? Түсінікті, балалар. Сондай да вариант бар. Сонда 2 бүтін 60 4-ті көбейтеміз үстіне де, астына да. 4 7 28 4 15 ол 60 минус 25 мына жерде 60 шығады бізде 2 бүтін 60 мына жерде 3 қысқартамыз 3-ке 2 бүтін 20-дан 1 кеттік екінші амал мен үшінші амалды қосып бірге жасаймыз 4 бүтін 10-нан 1 бөлу жақшаның орнын апарып мына апарып жауабын қоямыз 2 бүтін 20-дан 1 көбейту 6-дан 5 ал енді мына ережеге қайтып келеміз мына ережеге қандай ереже көбейткен кезде бөлген кезімізде не керек бұрғыс бөлшек керек не керек бұрғыс бөлшек не бұрғыс бөлшек естілмей жатыр қайта айтып жібер бұрғыс бөлшек керек екен қалай айналдырамыз бүтінді астына көбейтіп үстіне қосамыз 40 1 10 бөлуді неге айналдырамыз көбейтуге айналдырамыз сальто жасаймыз 2 20 41 үстіне емес енді астына жазамын өйткені сальто жасадық иә орын ауыстырдық 20 үстінде көбейтеміз 5 6 қысқартамыз 41-лер кетеді 10-ға қысқартсам 10 мен 20 кетеді мына жерде 2 2 мен 6 мына жерде 3 5 мына жерде 3 қандай бөлшек бұрыс бөлшек неге айналдырамыз аралас 1 бүтін 3-тен 2 кетті келесі бізде 4-ші амал 2 бүтін 3-тен 1 қосамыз 1 бүтін 3-тен 2 қосқан кезімізде бөлшектерді азайтқан кезімізде қайда қараймыз астына олар қандай болу керек бірдей қарасақ олар бірдей значит бізде ортақ бөліміміз дайын ары қарай қосамыз 2 мен 1 3 1 мен 2 3 мына жерде 3 3-тен 3 деген маған нені береді 1 бүтінді береді мына 3-ке қоссам ол не болады 4 бүтін мінекей балалар екінші есепті де бітірдік дәптерімізді мұқият жазып аламыз ал біз үшінші есепке көшейік иә мұқият барлығын қарап тұрсақ қиын ештеңесі жоқ екен қай есеп келдік 3-ке келдік иә дұрыс па 3-ке келдік бұл жерде де амалдар көп бірінші істейміз жоспарлаймыз план жасаймыз қайсысын жасаймыз бірінші одан жасаймыз бірінші жақша деп айтасың дұрыс жақша екінші амал мен үшінші амалды бір уақытта жасаймыз одан кейін 4 жасаймыз кеттік бірінші бірінші скобка 2 бүтін 6-дан 1 қосамыз 15-тен 8 қосқан кезімізде азайтқан кезімізде қайда қараймыз астына олар қандай
әр түрлі. Бірінші мақсат олар не істеу керек? Бірдей болу керек. Правильно? Олар не болу керек? Бірдей болу керек. Кеттік. Мысалы үшін ең үлкені 15 қой, 15, мына жерде 6. 15 2-ге бөлеміз, 30. 36 бөлінеді, е, бөлінеді. Мынау ортақ бөлінеді екен. 30 екен. Бағанағы екінші вариантпен 6 деген не? 2 көбейту 3. 15 деген не? 3 көбейту 5. 2-ні де 3 бар ғой. Мына 3-те маған керек емес. 5-ті мына жаққа берем, 2-ні мына жаққа берем, крест на крест. Сонда 2 бүтін 30-дан 5 плюс 16 30. Сол кезде не болады? 2 бүтін 30-дан 21. Қысқартсақ 3-ке 2 бүтін 10-нан 7. Бұл деген сөз 10-дық бөлшекпен жазуға болады деген сөз. Понятно? Так, келесі екінші амал, үшінші амалмен бірге қосып аламыз сразу. 3 бүтін 7-ден 1 көбейтеміз. Жақша тұр. Жақшаның орнына не қоямыз? Апарып мына жауапты қоямыз. Мына 10-дық бөлшек қой. Бірақ маған не керек? Көбейткенде бөлгенде бұрыс бөлшек керек. 2 бүтін 7 деген не? Ол 27 бөлі 10 деген сөз, е? 27 үстінде, 10 астында. Одан кейін не тұр? Бөлі 21-ден 8. Егін маң несі керекпін? Бөлуді көбейтуге айналдыруым керек. 1-5-10. Үстіне кетіп қаппыз ғой, е? Үстінге есеу кетіп қаппыз ғой біз. Так, мынаны өшіреміз. Так, үстінде бір... Так, біз қазір біз мынаны шығарып болдық. Мынаны шығарып болдық, қарамаймыз. Так, мынаны жақсын дұрыс шығардық, келесі. 1 бүтін 2-ден 1. Бөліміз қажет 27 бөлі 10. Көбейтуіміз керек 1 бүтін 5-ден 4. Не керек бізге? Бұрыс бөлшек, неправильный дроп керек, е? Так, 1, 2, 2, 1-ді қоссақ, 3 бөлі 2 көбейтеміз, 10, астына 27, көбейтеміз, 9, астында 5. Солай ғой. Так, мұна 2 мен 5 10-ді береді, соны 3-еуіні қысқартайық. Мұна 2-еуі 3-ке кетсе 9, 9 мен 9 кетті. Не қалды? Тек қана 1. Өйткені ештеңе қалмады деген сөз, 1 қалды деген сөз. Кеттік енді төртінші амал, 4 бүтін 12-ден 5, азайтамыз 1 бүтін. 4 бүтіннен 1 бүтін азайтсақ, 3 бүтін қалады, 3 бүтін 12-ден 5. Мінекей. Жауабымыз не екен? 3 бүтін 12-ден 5. Мұна есепті не істедік? Бітіріп тастадық. Келесі, бірінші амал жақша, сосын көбейту, сосын азайту. Бірінші амал жақша. Скобка 3 бүтін 6-тан 5, азайтамыз 15-тен 2. 15 пен 6-ны бағана біз не таптық? Ортақ бөлім? Неше болды? 15-ке 30. 30, мынаған 5, мынаған 2. 3 бүтін 25, мына жерде 30, минус 4, 30. 3 бүтін 21, 30. Қысқартсақ 3-ке. 3 бүтін 7 10. Бұл деген сөз 10-дық бөлшекпен жазуға болады деген сөз. Екінші амал 2 бүтін 2-ден 1 көбейтеміз. Маған бірақ көбейткен кезде не керек? Көбейткен кезімізде бұрыс керек. 3 бүтін 10-нан 7 деген сөз 37 астында 10 деген сөз. Міне 37 астында 10. 37-дің 10-ға бөлеміз деген сөз. Тең, бұрыс бөлшек 2, 2, 4, 1-ді қоссақ 5, мына жерде 2, көбейтеміз, 37, 10. Қысқартамыз 5-ке, 2, 37, астында 4. Кеттік, үшінші амал, 37 астында 4-тен азайтамыз, 4-тен 1, астына четвертая. Қайда қараймыз азайтқанда қосқанда? Астына. Олар қандай? Бірдей. Сразу азайтуға болады. 36 астында 4. Мұны не мағынан береді бөлшек сызығы?
Bölü degenin mağınan beri. Sonra 36 4'ke bölsek 9 degen cevap şağadı eken. Mına esepten esedik, şarp sadık. Muqiyat karayımız videonu, dəpterge jaqsap jazıp alamız. Mına bölşek degen nərsen bizde jaqsı tüsünbesek, basqa taqıptarda da jaqsı tüsünbeymiz. Kelesi. Міне бірінші амал, одан кейін екінші амал. Мына жерде көбейту, мына жерде көбейту, екеуіні бірдей жасайтын боламыз. Кеттік. Бірінші скобка 5-тен 4 қосу 20-дан 19. 5 пен 20-ға ортақ бөлім 20-ға мынаған 4-ті береміз. 16 20 қосамыз 19 20. Не болады? 35 20. Қысқартамыз 5-ке 7 4. Бака осылай қалсын. Екінші амал 6 бүтін 6-дан 5 қосамыз 4 бүтін 3-тен 2. Қосқан кезде, алайтқан кезде қайда қараймыз? Астына. Олар қандай? Олар түрлі. 3 пен 6 ортақ бөлім. Общий знаменатель. 6. Мынаған беремін 2-ні. Не үшін? Өйткені 2-ні 3-ке көбейтсем 6 болады. 6 6 5 плюс 4 4 6. Қоссақ бүтіндерді бүтіндерге қосамыз. 10. Мынаны жазамыз бір өзін. 9 пен 4 5 пен 4 9 береді. Келесі мына көбейтуді бірден жасаймыз. Мынаны мынаған жауабына көбейтеміз, одан мұның жауабына көбейтеміз, иә? Сонда 1 бүтін 7-ден 1-ді көбейтеміз. Біріншісінің жауабы 4-тен 7, екіншісінің жауабы 10 бүтін 6-дан 9. Көбейткенде бөлгенде не керек? Мына жерді қысқартып жіберсек болады негізі. Қысқартсақ 10 бүтін 3, мына жерде 2. Көбейткенде бөлгенде не керек бізге? Көбейткенде бөлгенде брос бөлшек керек, иә? 1-ді 7 көбейтеміз. 7, 1-ді қоссақ 8. Мына жерде 7 көбейту 4, 7 көбейту брос бөлшек 20, 3 па? Солай ғой. 23 мына жерде 2. Дұрыс есептедік, иә? Кеттік ары қарай. Қысқартамыз. 7 кетеді. Мына 4-ке мына жерде 2 болады. 2 мен 2 кетеді. Сол кезде не қалады? 23 деген саны мынаның өзі ғана қалды, 23 деген саны. Сонда келесі есептің жауабы 23 екен. Иә? Кетті. Соңғы есеп бүгінгі көрсетіп деп отқанбыз. Так, бірінші азайту, одан кейін мынаны бөлу, одан кейін көбейту, одан кейін азайту. 1 8 бүтін азайтамыз 4 бүтін 3-тен 1. Осы жерде біз не істейміз? 8-ден 4 азайтамыз 4, одан кейін 3-тен 1-ді қойып қоямыз. Егер осылай жасайтын болсақ, бұл не болады? Қате болады. Бұлай жасауға болмайды. Жарай ма? Бұның мағынасы не? Бұның мағынасы қарайында болар. 8 бүтін азайтамыз 4 бүтін 3-тен 1. Бұл деген сөз мына жерде мысалы үшін 8 бүтін алма бар. 1 2 3 4 5 6 7 8 бүтін алма бар. Осы жерде біз азайтуымыз керек. 4 бүтін алманы 1 2 3 4 4 бүтін 4 бүтін алманы тағы 1 алманы 3-ке бөлген соның біреуін. 1 алманы 3-ке бөлген, мысалы мына алма 3-ке бөлінген, соның біреуін азайтуымыз керек. Міне. Соның біреуін азайтуымыз керек. Мына жерін ғана азайтуымыз керек. Мына екеуі жоқ, и так өзі жоқ. Түсінікті ғой, иә? Сонда мына 1 бүтін мен мына 1 бүтін 0 болады. Мына 1 бүтін мен мына 1 азайтамыз 0 болады. Мына 1 бүтін мен мына 1 бүтін азайтамыз 0 болады. Мына мен мына кетеді.
Енді тағы біз мынаны азайтуымыз керек. Бұны азайту үшін не істейміз? Бұны азайту үшін мына бір бүтін алманы аламын, 3 бөлікке бөлемін, 3 бөлікке бөлемін. Мына бір бөлігінен мына бір бөлігін азайтамын. Мына бір бөлігінен мына бір бөлігін азайтамын. Мына мен мына жер жоқ болады. Мына жер жоқ болып кетеді. Сонда менде мына жерде қалады, мына екеу ғана қалады. Мына мен уже бөліп тастадым ғой, значит мына қазір менде жоқ. Сонда мен не қалады? 3 бүтін алма қалады. Одан кейін тағы 3 бөліктен 2 қалады. Түсіндір алдым ба? Сонда біз не істейміз? Біз былай жасаймыз. Мына 8 алманы біреуін аламыз да 3 бөлікке бөлеміз. Сонда неше бүтін алма алады? 7 бүтін алма алады. Бір алманы 3-тен 3 бөліп тастадық міне. Бүтін алманы 3 бөлдік, 3-е отыр. Оны қоссақ тағы бір бүтінді береді. Азайтамыз. Азайтам 4 бүтін 3-тен 1-ді. Сол кезде 7-тен 4 азайтамыз. 3, 3, 2. Міне бағанағы біздің 3 алмамыз бүтін. И мына жерде тұрған 3-тен 2-міз. Міне 3 бүтін алмамыз, сосын мына 3-тен 2 алмамыз. Бағанағы сияқты азайтып 4 бүтін 3-тен 1 деп қойсаңыз, ол кезде не болады? Қате болады екен. Екінші амал бөлу. Та, екінші амал бөлу. 9 бүтін 6-тан 1 бөлуіміз қажет. 3 бүтін 3-тен 2-ге. Бөлген кезде, көбейткен кезде не керек? Көбейткенде бөлгенде не керек бізге? Бізге не керек? Не керек? Бұрыс бөлшек. Дұрыс айтасыңдар. Бұрыс бөлшек керек. Көбейткенде бөлгенде бізге бұрыс бөлшек керек. Так, 54, 55, астында 6, көбейтіп айналдырамыз. 9, 11. Сұрақ жасаймыз, орнына ауыстырамыз. 11, мына жерде 3. 11-ге қысқартамыз 5, 3-ке қысқартамыз 2. 5, мына жерде 2. Так, келесі, үшінші амал. 24 көбейту 8-ден 3. 24 астында не бар? 1 бар. 8-ге қысқартамыз, мына жерде 3 болады. 3-ке 3 көбейтеміз 9. Төртінші амал, 9-дан азайтуымыз керек. Мынаның шыққан жауабын бөлген кездегі. Ол бізде 5, 2-ден 5. Ал енді қандай балалар? 2-ден 5 деген не деген сөз? 2 бүтін 2-ден 1. Бұл деген сөз 2 бүтін 10-дан 5. Сол кезде 9-дан азайтамыз 2 бүтін 10-дан 5-ті. Не болады? 6 бүтін 10-дан 5. Немесе, мынаның астында 1 бар. Ортақ бөлім бөлшек мынаған 2 береміз. 2, 9, 18. Астында 2, азайтамыз 5, 0, 2. Сол кезде 13, астында 2. Бұл деген сөз 6 бүтін 2-ден 1. Бұл деген сөз 6 бүтін 10-дан 5. Мінекей балалар, бөлшектер туралы тағы есепті шығарып көрсеттік. Жақсы қараймыз, түсініп аламыз, жазып аламыз. И мынандай қателіктер жүрмейтін болайық.